Саламлар Хаир эфирде нәтиже программасы бүгін декабрінің 18-і студияда сілерімен Шевкет Аматулаев селямлайым. Халқара аренада Украина Русияны кенеде еңді. Бірлешкен Девлетлерінің баш ассамблеясында Украина теклиф еткен резолюцияны қабыл еттілер. О Русия ишғал етілген Қырым, Қаравия, Азақ денізлеріні арбелештірілгенні тағбих ете. Бұл весиқаға 66 девлет темсілжісі қол тұтты. 40 мемлекет есе весиқа мойлефлері сырасына кірді. Нью-Йоркта Рей Берулев насыл кечкені бізімлев қамызда. Украинаның 66 досты. Бірлешкен Миллетлерде тамамы қадар мемлекет Кремль тәжавузы тоқтатмасына дайыр Киев чақыруына қол тұтты. Украина Бірлешкен Миллетлерінің баш ассамблеясында Русия Қырым ишғалini тоқтатмасы, Азақ ве Қара денізлерінден оз арбелеріні чықармасына дайыр резолюция тәшебушчысы олды. Поступова мілітаризація Азовського моря не лише має негативні наслідки для міжнародних торгових поставок в Україну, а несе пряму воєнну загрозу Україні і призводить до ескалації ситуації з безпекою у Чорноморському регіоні, а також в усьому Середземноморському басейні. А отже, Росія ставить під сумнів безпеку в Південній Європі, Північній Африці і на Близькому Сході. Джева поларак Русия ета адеты узре яйгара ветешвикатка урынды. Одним словом, мы имеем дело с тщательно продуманной и спланированной провокацией. Она стала возможной с одобрения США и ряда стран ЕС, которые подыгрывают конфронтационному курсу украинских властей. Да, Реберовын дене вел Русия о садық достларыны Украин резолюциясына денешмелер көрсетмеге режа етті. Более ликнено, резолюция мундережесіні денештіріп, музакери етілген меселені Украина ве Русия арасында чатышмаға чевермеге істеді. Ця резолюція може лише посіяти розбрат між Україною та Росією, а не допомогти вирішити конфліктне питання. І ми повинні утриматися і дати більше часу цим країнам на врегулювання цієї ситуації. Бірлешкен Миллетлерінің баш ассамблея заларының чоқысы Русия достларының провокациясына уймайып, теклиф етілген денешмелеріні қабыл етмеді. Ми вважаємо запропоновані поправки спробою викривити проект резолюції. Вони суперечать фактам. Міжнародне співтовариство повинно відреагувати на систематичні порушення Росією міжнародного права. І наша спільна реакція має бути потужною. Нәтижеде Украин резолюциясына Бірлешкен Миллетлерінің аман-аман 70 азасы реберді. Оңа қаршы тек 19 мемлекет шықты. Бұл вазиет дүнияда Русия тарафдарлары азлашқаныны таздықлай. Кремль бұны ақыры анласын деп Украина темсілжісі атты рус тіліне кечті. В этом зале стыдно всем. И не стыдно только Российской Федерации. В политике, и не только в политике, а и в психологии, и в психиатрии, это называется агрессивная мимикрия. Когда агрессор старается представить себя жертвой. Енді Украина оғыны яны чағыруфчыға. Келечек сені февральде Бірлешкен Девлетлерде ишғал етілген Украин топрақларындаки вазиетні музакери етмелілер. Киев бойыснасқа мүмкін олғаны қадар чоқ Бірлешкен Миллетлерінің азаларыны желп етмелі. Риана Алиева, Заман, АТР. Қырым ишғалден азат етілмесіне да бірадым ве дүния Русия тәжавузындан құртаралмасы үшін бір фырсаттыр. Бөле Бірлешкен Девлетлерінің баш ассамблеясы Қырымнен бағлы қабыл етілген резолюцияны Украина президенті Петро Порошенко, Украин мемурлары ве халық депутатлары изатлады. Русия бұл резолюцияны тақбих етті. Украина ве ғарып мемлекетлеріні қаба атлады. Резолюция ақында фікірлеріні мұхбірлеріміз топлады. Қырым азат етілмесі да бір адымға яқынлашты. Таман бойле Украина президенті Петро Порошенко Бірлешкен Девлетлерінің баш ассамблеясы қабыл еткен Қырым резолюциясы ақында айтты. Весиқаға Русия ве оның яқын шарқ ве Африкадан келген достлары қаршы чықса да, баш ассамблея азаларының чоқысы қол тұтты. Світове співтовариство єдине у своїй позиції. Кремль повинен негайно та безумовно звільнити українських моряків і повернути Україні військові кораблі. Нинішня резолюція також наголошує на необхідності подальшої консолідації міжнародних зусиль для відновлення суверенітету та територіальної цілісності, включно з Кримом. Таздықланған резолюция Сурия симасында рус бомбардыман учаклары учмамасы, Веград майнлары пассажир учакларыны урып түшірмемесіне имканлар яратмақ керек. Резолюція може стати правовою основою, якщо ситуація в цьому регіоні, я маю на увазі Азовське море і навколо Криму, буде загострюватися. Ця резолюція дозволяє міжнародній спільноті зорганізувати
організувати такий колективний відсіч російській подальшій агресії. Нью-Йоркта янылген сон Русия резолюцияны тенкит этеп башлады. Халкара меселер боюнча Федерация Шурасы комитетінің башы Константин Косачев оз Facebook сайфесінде Украина тарафындан келген төлүкеден корчаланмак үчүн Кырымны да силялаштырмак керек деп яза. Путинның матбуат катибы Дмитрий Песков баш ассамблея карарынын разы болмаганын көстөрдү. Кырым резолюциясы Скабееванын тешвикат программасында да музакер этилди. Анда Украинанын проблемаларында Бандера тарафдарларыны ве сөзде Киев хунтасын кабатладылар. Бандера не герой, а коллаборационист. Крым наш. У нас все предельно ясно. А это у вас вот так вот юлите. Украина юқары шурасында есе таздыкланган резолюцияны галибе олаrak таныйлар. Айтканларына көре, бу дунья Кырым Русияге ос истегинен кошылды ве Украина шаркында рус арбилери yok деген Русиянын уйдырма фикрине инанмаганынын да бир избатыдыр. Є незмінність позиції, оскільки Росія постійно намагається розхитати, то привести представників так званих ДНР, ЛНР на засідання, чи інших, тобто якихось представників фейкових там організацій, і в такий спосіб показати, що нас там нема. А це черговий, коли чітко Росії вказують і засуджують такі агресивні дії, які, зокрема, відбулися на Азовському морі. Дуже потужний, скажімо так, аргумент для тих країн, які готові запроваджувати санкції. Є санкції саме за те, що відбувається в Азові, відповідно за мілітаризацію акваторії Азовського Чорного морів, а також незаконну мілітаризацію Криму. Русия энди тек ишгалчыдегилди тежавузчу мемлекет оларак таныла. Эн юксек халкара севиесинде Кремль аракетлери бойле шекилде тариф этилмеси биринчи сефер туневин таздыкланган резолюцияда кайдетилди. Дуньяда энди Русияге нисбетен эч бир хаял калмады. Татьяна Сулий, Заман, АТР. Адвокат Эдем Бекировнен ойледе курышып оламады. 2 айға апске алынған Кырым-татар фаалы тебе ярдымға мұқтаж, оңа инсулин ве кардиотерапия керек. Шуны қайд етмек керек Эдем Бекировна ФСБ хадемлері ишғал етілген Кырымнан сыңырында тұтты. Онан юрек ве шекер хасталығы бар, бір аяғы кесілген ве протезі бар. Бекировна есе селя сақлағанында қабатлайлар. Адвокатлар онан сағлығына диққат етмеге чағырып, оның үшін евапсы жезасы берілмесіні талап еттілер. Ахмеджиттеки ишгалчылерінің Киев районы махкемесі бұны көз оғыне алмайып Эдем Бекировны 2 айға апсханеге қапатты. Вчера адвокат пытался выйти на врача, но встретился и с начальником СИЗО, встретился и с начальником медчасти уже ближе к 12. И только после обеда вечером посетил врач. Адвокат не видел Эдема, не общался. Его, в СИЗО практически до 2 часов не работало. Только вечером пришел врач, осмотрел Эдема. И да, сказала действительно, вот то, что у нас есть, я назначаю, а то, что надо, вот этот перечень на завтра. Выписала рецепт на медпрепараты. Арбесірлерге қол тұтып бала флешмобы Киевдеки тахменен 20 мектептің талебесі Русия есір еткен деңіз желерге ресімлер япып мектуплер йоллады. Бұл ақта халық депутаты Дмитрий Белоцерковец тариф етті. Айта ки балаларының фікіріне көре бойле мектуплер есірлерге күч берер. Мектуплерні Москвадаки Лефортово ве Матросская тишина сизоларына йолладылар. Есірлер жевап беріп олсын деп мектуп ішіне бір конверт қойғанлар. Бұтеші бүске дегер тәсіл мерkezлері қошыла біле. Депутат аңлатқанына көре, ең есасы мектуплер рус цензурасындан кесмешсі үшін елден язылмалы ве іч бір чағырусыз олмақ керек. Там були такі унікальні речі, що можна було побачити, що діти, в принципі, ставлять себе на місце тих героїв, які зараз знаходяться в Москві. І вони переживають це як свою особисту трагедію. Тобто, що вони дійсно хочуть, щоб вони не просто повернулися, щоб вони повернулися з високо піднятою головою, щоб вони повернулися як герої, щоб вони повернулись без жодних втрат по здоров'ю. Такі речі мають бути для того, щоб зробити унікальну історію нашої країни.
Ахмеджеттің сөзде Меркези район махкемесінен сабақ рейсі Виталий Михайлов олы тапылды. Бұақта Крыминформ өз менбаларына esaslanып езі. Олған малюматқа көре өз өзіні өлдірген дегер малюмат берілмей. Михайлов бұл сене октябрьде вазифесінден кетті. 2011 сенесі есе рейс вазифесіне тайынленген еді. Қырым işgal етілген сон Михайлов өз вазифесінде қалды. Işgal желерінің бұл махкемесінде соңки вақытлары бір чоқ қырым татарларға низбетен уйдырылған давалар бақыла. Бұл сырада 26 февраль давасыдыр. Керич көпірі құрылмасына алақасы олғанларға шақси санкциялар бөлі теклифнен Украина Мудафави Хавсызлық Шурасына işgal олынған топрақлар назерлігі чықышта бұлынды. Назерлікті айтқанларына көре санкциялар жедвеліне тек işgal етілген Қырымда çalışқан шіркетлер дегілде Украина ана топрағында олып işgal желерге көпір құрылмасына құрылжылық малземелеріні ташыған шіркетлерде көрсетілмелі. Зокрема, було прийнято рішення про застосування персональних санкцій до фізичних осіб, які очолюють підприємства, що будували так званий Керченський міст. Також були прийняті рішення щодо застосування персональних санкцій до фізичних осіб, які приймали участь у археологічних розкопках на території Автономної Республіки Крим. Було прийнято пакет санкції щодо юридичних осіб, які здійснюють незаконні перевезення до закритих портів Криму з російських портів Азовських, Темрюк і Кавказ, а також до операторів і власників компаній, операторів суден. Вважаємо, що загалом застосування всіх санкцій і також призведе до того, що діяльність, комерційна діяльність, порушення українського законодавства буде, якщо не неможливою, то ускладненою і неприбутковою, що, в принципі, буде сприяти подальшому поверненню окупованих територій до складу України. Сьогодні уряд за пропозицією Міністерства тимчасово окупованих територій та внутрішньопереміщених осіб прийняв рішення про внесення пропозицій до Ради національної безпеки і оборони санкцій до юридичних і фізичних осіб, які порушують законодавство України. Арби урбаны темелсіз кигенлерге пара жезасы. Юқары Шура бірінші оқuvda Мұдафа Назерлігі таздықлаған арби бөліклерінің ишаретлері или арби урба кигенлерге пара жезасыны теклиф еткен қанун лейхасыны қабыл етті. Пара жезасы 2,5 биңден 3,5 биң гривнаға же ола біле. Бұндан ғайры қанунсыз девлет арби мұкафатларыны япып сатқанларыны да жезалай жақлар. Украина имайджілері Атове Итибар инқилабы іштіракчілерінің мезарларыны арамлағанларыны 5 жылға қадар апске ала білелер. Даним законопроектом ми пропонуємо вдосконалити відповідальність тих, хто намагається мімікрувати під наших захисників країни, не маючи на це права. І одягає як військову форму одягу з знаками розрізнення, так і ордена і медалі, які не заслуговував, не завойовував. Зараз ми бачимо, що на вулицях є дуже багато людей в формі, яка схожа на військову, і тому люди не можуть насправді розібратися, чи вони бачать діючого військовослужбовця, чи це людина йде на полювання. Відповідно, в будь-яких країнах, яка сьогодні є членами НАТО, ці речі дуже жорстко регламентуються. Арби техника işgal етілген Қырымда. Русия ярмаданы кенеде яңа арби техниканын темінлей. Бұл сефер Қырымға тахменен 10 учақны йолламаға істейлер. Бұңа ресми олара Хақердаки Белбек учақ лиманынан тамир ішлері екінленгені себеп етіліп қостерілмекте. Аэродромда олар яңа учыш йоллары учақ үшін мейданчық құрғанлар. Оның үшін Кубаньдан, ондан зияде су 27 ве су 30 учақларына йолладылар. Dünyada yekene musulman Cumhuriyeti ekay devamında faaliyet gösterdi. Bu konu 1917 senesi Kurultay Kırım Halk Cumhuriyeti'nin direktoriyasını teşkil etti. Bu yangi Kırım Cumhuriyeti'nin hakimiyeti edi. Hükümetine Noman Çelebijihan yol başçılık etti. O vakit anayasa kabul etilip Tışişler ve Mudafa Nazirligi teşkil etildi. Çelebijihan demokratik Cumhuriyet kuracak oldu. Lakin Bolşevikler hakimiyetini zapt etken son Kırım Tatarlarının devletçilik kurmak umutunu uzdılar. Yarmadada ular Kırmızı terror başlattı. Noman Çelebijihan'ı ise fevralının 23'inde 1918 senesi vahşice öldürüp cesetini Kara Dengiz'e attılar.
Это важный был день в истории крымских татар, потому что тогда они предполагали, что это начало всех начал, начало строительства нового государства, новой республики. И, конечно же, нам сегодня, потомкам, очень важно помнить эти даты и, может быть, даже найдутся еще такие интересные документы, согласно вот именно этого периода, которые сегодня скрыты от нас в архивах. Я думаю, что мы можем просто еще пересмотреть, как дальше нам двигаться. Настолько вот эти принципы были универсальны, что они сегодня достаточно хорошо могли бы работать в современных реалиях. Елбаш байрамлық конфетлер түкенларда муштарилеріні бақшышлар енді беклей. Теклиф етілген конфетлерден қайсыны сайламақ ве не қадар пара азырламақ керек олғанына мұхберлеріміз огренді. Яны елға жыда 2 hafta бар, ләкин Киев түканларында инсанлар татлы бақшышларны фаал шекілде сатын ала. Небер шекері ве вафле еле бақшышлар палы дегіл 45 гривна. Шоколад конфеты еле ярым килолы бақшыш есе 250 гривна тура. Ичінде үнчак олса да палы жачыға біле. Татьяна оның үшін бақшышның келішкен фиаты 150 гривна деп білдіре. Лишь бы шоколадок, потом, например, пусть даже с какой-то, с мармеладом вот эта начинка, вот таких вот. Базарлар фиатлары супермаркет фиатларындан айырылмай, ләкин конфет чештілері мында ажжа. Нефақаджи Галина бутун бақшышларны бақып чықты. Ең ұжызы 70 гривна тура. Ләкин ода қадын үшін палы чықа. Шу себептен о бұсені конфетлерні супермаркетте фиатларны байрам азлашувынен құланып ала біле. Самостійно. То купила в коробочку зложила, чи в кульочок. Мабуть, дешевше буде так. Рақыбет себебінден конфет ішлеп чықарыжылары байрамға фиатларны көтермейіп, аксине эксілте біледі иқтисади эксперт Борис Кушнирук. Шунын үшін бақшышларны өз қолынен топламақ, яда азыр құтуларны алмақ, параны тутумлы масраф етілмесінде фарқы yok. Зрозуміло, що те, що продається в роздріб, особливо є мережі, де фактично ти сам підходиш, сам собі вагу створюєш, то зрозуміло, що в цьому випадку ви можете щось зекономити. Я думаю, що на відсотків 10, в принципі, можливо, можна буде зекономити. Ишғал етілген ярым адада ең ұжыз конфет бақшышларының фиаты 250 рубледен яда 100 гривнадан башлай. Ең палы сояси 260 гривна тура, 600 рубледен зияде. Ләкин конфетлерінің юксек фиаты оларны лезетлі олғаныны кефалет етмей. Ишғалжилер Русияден шоколад деп, керчектен пальма яғы ве суни қошымтылары иле конфетлеріні кетіре. Ярым адада есас Украинадан кетірілген конфетлеріні қыдыралар, ләкин оларны тапмаға пек қиын. Балларға конфетлеріні сақтолып бермеге керек дейді диетологлар. Олар 8 яшқа балларға мева ве ойынчакларны бағышламаға тевсиеті. Ребенку старше 8 лет 1 конфета в день или 8-я часть плитки натурального шоколада допустима. Детям же до 8 лет давать шоколад или конфеты я бы не рекомендовала. Особенно детям сегодняшним, которые двигаются не так много, которые, к сожалению, сегодня очень серьезно имеют склонность к избыточному весу и, кстати, к сахарному диабету. Екімлер ана бабаларға конфет тәркібіне бақмаға тевсиеті. Сутлі шоколад ішінде аздан 25% какао олмақ керек. Қара шоколадта какао бұндан да чоқ олмалы. Елбаш байрамында кейфіні бозмамақ үшін конфетлерінің ярарлық мұдетлеріне бақмалы. Виктория Аблязова, Виктория Бойко, Максим Кондратенко, Асан Иминов, Заман, АТР. Онуче шында Ридван Ильясов ярдымға мұқтач ошымды қан қансері хасталығынен көреші. Оқарасу базар районы Русаковка койынды яшай. Бабасы 2 баланы бір озы острянасы бір қачыл евелсі кечінген. Екімлерінің сөздеріне көре Ридванда лейкозның ағыр шекілі тедавеленмесі үшін оңа кемік миыны деңіштірмелілер. Шымды химиотерапиядан кече. Ярдым қолыны ұзатажақлар экранда қайдетілген банк картасына пара йоллай біле. Малюмат үшін телефонда экранда қайдетілген. Бұда қада нетеже программасы сонына келді. Яйнымыздың сонында Муйым Иляннен таныш етеміз. Январының 10-да АТР телеканалы HD форматта яйынлайжақ. Бұл ел деваманда яйынларымыз MSD, MD, HD форматларда чықайды. Январының 10-дан есетек HD форматта олажақ. Телевизорларыны сазлама, яны настройкаларыны деңіштірмеге ұнытманыз ведайма. АТР олы скорышкенже.